Орикс антилопа тұқымына жататын африкалық жануар. Олар біздің елімізге алғаш рет 2003 жылы келінген болатын. Содан бері бұл жануарлар 7-ші рет төлдеп отыр екен. Дәл қазіргі күні алып шаһарымызда хайуанаттар бағын еркек ұрғашысын қосқанда 5 орикс мекендейді. Бұрын мәлімет беретін болсам, бұлар көбінесе енді құрғақ аймақта, бұталы жерлерде мекен еткенді өте ұнатады. Және де бұлар осы аналы төлдерін өте түрлі әр түрлі мысалы жыртқыш хайуанаттардан өздерін қорғап, бұтаның түбіне немесе басқадай тастар, сол тұстарда көбінесе қорғап, және де үркек мал деп айтуға болады. Осы бұл және де көріп отырғандарыңызда осы орикс мүйіздерімен жақсы бағаланады. Мынау грек мифологиясы бойынша аңшылық құдайы Артемиданың қасиетті жануары саналатын кермарал. Оның түсі жыл мезгіліне қарай ауысып отырады. Жаз айларында кермаралдың терісі теңбілдігімен ерекшеленсе, қыста олардың денесі қара, аяқтары ашық сұр түске боялады. Жалпы көбеюін айтатын болсақ, аталығы күзде болсамыз, 42 октябрь айларында және көбейі аталығын қосып, одан кейін маусым шілде айларында бұлар аналығы төлдей бастайды. Енді Алматы хайуанаттар бағында биыл енді төлдеу уақыты енді басталды. Мынау кәдімгі түйелер, бірақ олардың да түбін түптесек шетелден бірақ шығамыз. Облыста Алматы хайуанаттар бағындағы ойсыл қара тұқымының біреуі Моңғолиядан, екіншісін солтүстік Қытайдан әкелініпті. Биылғы ақпан сәуір айларында екі түйе боталап, олардың да басы көбейген жайы бар. 2013 жылы зообақ қызметкерлерін төлімен қуантқан жануарлардың бірі көпкіну. Олар Алматыға 2010 жылы Нидерландиядан алып келінген екен. Олардың енді жұптасу уақыты сәуір айынан бастап маусым шілдеге дейін созылады. Енді биылғы Алматы хайуанаттар бағында осы 27 қаңтарда дүниеге келді осы төліміз. Бұның негізі әкесі, шешесі дейміз, аталығы, аналығы Нидерландия мемлекеттен келген. Елімізге Нидерландиядан алып келінгенмен көккінудің негізгі мекені Африка. Алматы зообағына келгелі бұл жануарлар үш рет төлдеп отыр. Индира Мұратбайқызы, Жүсіп Дәулетов, Алматы телеарнасы.